Жылдам хабарнама, Батыс Қазақстанда ерулікке шыққан құрылыс компания жұмысшыларының жалақысы көтерледі. Сәлеметсіздер ме, достар? Егер жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, онда арнамыздағы подписаться және де бір ғана лайк түймесін баса кетіңіз. Батыс Қазақстанда ерулікке шыққан құрылыс компаниясы жұмысшыларының жалақысы көтерледі. ККССКУМ ірі құрылыс компаниясы 600-ге жуық қызметкерлері жалақысын 50%-ға көтерілуіне және еңбек жағдайын жақсартуын талап етуге жұмысқа шықпай жайды. Келіссөзге прокуратура, полиция және әкімдік өкілдері қатысты. Құқық қорғаушылар ереуліктің заңсыз екенін мәлімдеді. Ал жергілікті билік жұмысшыларға компания басқармасы ақпан айынан бастап жалақыны 20%-ға көтерудің жоспарлап отырғанын хабарлады. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және достарыңызға бөлісуді ұмытпаңыздар.